Сәлеметсіздерме, құрметті көрермендер, мен орынбасар Дина жетінші Б сынып оқушысы, дарын тобының мүшесі. Бүгін сіздермен бірге газдалған сусынның адам ағзасына әсері қандай деген сұраққа жауап іздейтін боламыз. Күн жылынғалы ішетініміз газды сусында, ал оның не екенін білеміз бе? Дүкендер мен сауда сөрелеріне бара қалсаң, олардың жеті атасын көресің. Түрі мен түсі әртүрлі болшын қатырар сусындарын біздің ағзамызға әсері қандай? Қырыста ғаламторда нен алғаш болғанынан емедім. Әлемде 180 мін адам осы газдалған сусынның әсерінен қайтыс болады екен. Осы мәліметті оқи отырып, зерттеу жұмысының өзекті мәселе екеніне көзім жетіп, әрі қарай қызға түстім. Газдалған сусындардың адам ағзасына әсері. Адам ағзасының 60% судан тұрады. Судың балансын сақтау үшін біз күнделікті су қабылдаймыз. Кейбіреулер кофе, кейбіреулер шай, енді біреулері газ сусындарды пайдаланып жатады. Кез келген сусынның негізгі құрамы су болып табылады. Сусындарды судан басқа біздің ағзамызға әсері бар басқа да заттар кездеседі. Ол әсер зияны да бар, пайдасы да бар. Қабылдаған сусын мөлшеріне байланысты. Енді дүкенге барып газдалған сусындармен танысып қайтсақ. Минералды сулар құрамында белгілі бір органикалық заттары бар, жер астынан алынатын газдалған табиғи сулар. Бұлардың шындығында адам ағзасына ешқандай да зияны болмайды. Кока-кола. Кока-кола компаниясынан шығарған алкогольсіз газдалған сусын. Әлемде 1902 жылы ақшта 120 мың теңгеге дейін сатылымда болған Кока-кола қазіргі кезге дейін ең танымал сусындардың бірі. Оның құрамына кофеинге бай, алайда оның зиян екенін белгілері құрамынан алып тастады. Қазір мен коламен үй жағдайында тәжірибе жасаймын, нәтижесін бірге көрейік. Алдымен коланы ыдысқа құйып, газге қойдым. Бірнеше минут өткен соң көпіршіп, қайнап, азайды. Одан жағымсыз иіс пен көзді ашытатын түтін шықты. Нәтижесінде кола қатқыл болды. Осыдан ақ коланың адам денсаулығына зиян екенін көруге болады. Қорытындылай келе, газдалған сусындардың зерттеу мақсатында Кока-кола, Спрайт және минералды су сары ағаш алынды. Зерттеу нәтижелері негізінде мынандай қорытындылар жасады. Газды сусындардың құрамымен және олардағы тағамдық қоспаларымен танысу үшін өзімізге тәжірибеге алынған сусындардың жапсырмаларын оқып қарап шықтық және де тәжірибе жасадық. Соның нәтижесінде газдалған сусындар зиянды деген қорытындыға келді. Газдалған сусындар өте қауіпті сусындар. Әр нәрсені өз шегімен пайдаланып, сақтағанын еш зияны болмайды. Денсаулықтарыңыз мықты болсын. Назарларыңызға рахмет.